Беншердің қалыңдану қопасында долы дәу өмір сүріпті. Ол сұмдық қомаға ет. Кешкі асына 17 қой, немесе 20 кекіліктей мөлшерде тамақ жейді екен. Сонда байқұс дәу әйелі оның бәрін дайындап үлгермей жатса, оған қатты ұрсып айғайлайтын. Ол әйеліне қатал болғаны сонша, түн сайын қарағайдай сойылдалып артынан қуады екен. Байғұс дәу әйелдің айғайымен зар жылауы бүкіл айналаға естіліпті. Түн ішіндегі осы айғайдан көршілері қатты қиналыпты. Әсіресе фермасы жақын тұратын Джеймс фермерге ауыр болды. Дәу әйелдің зар жылауынан оның отбасы ең дегенде бір түнде ұйықтай алмапты. Соның кесірінен күндіз жұмыс істеудің орнына Джеймс егістікте, әйелі ас үйде, ал балалары сабақ үстінде қалғып мүлгиді екен. Істің бәрі тоқтап тұрып қалғанның кесірінен фермаға ойсырау қаупі төніп, Джеймс пен оның отбасы әбден қор болды. Бір күні Джеймс дәу әйелді кездестіріп: «Сәлеметсің бе, көршім? Сендердің түнгі у-шуларыңа қашанға дейін шыдауға болады?» деді. «Ой, көршім, бұл жендет мені қинап болды. Бірақ оның құпиясын білем. Ол жауыздың жаны қорқақ. Оны жақсылап қорқытса, буға айналып кетеді» дейді дәу әйел. «Маған енді бәрібір» дейді фермер. «Садағым мен жебемді алып, сенің дәуіңді қорқытайын». Сонда дәу әйел Джеймсті иығына отырғызып, дәу демалып жатқан жерге келеді. Дәу оларды көріп: «Әкел бері, ана құрттай қорғаушыңды әп-сәтте жеп қояйын» деді бақырып. Джеймс болса мүлде қорыққан жоқ. Қорамсақтан жебені алып, садақты тартып көзден атуға дайындалды. Дәу сорайып орнынан тұрып, Джеймсті ұстап жұтып қоймақшы болды. Бірақ тартылған жебемен одан атып шығайын деп тұрған садақты көрген кезде ашулана түсті. «Солай дейсің бе?» деп ақырды дәу. «Оның несіне ертіп келдің? Қазір екеуіңе де көрсетем» деп еді. Лездің ішінде қорыққаннан өңі қашып кетті. Джеймс болса, адырнаны жіберген кезде жебе дәуге қарай су ете жөнелді. Дәу қорыққаннан сол сәтте ауада еріп, буға айналып шоқ боп кетті. Тіпті болмағандай сияқты. Жебе болса, дәуге жетіп те үлгермепті. Тұрған жерінен асып ұшып, ағаш есікке қадалды да кетті. Дәу әйел қуанып, бері жөнеліп еді. Содан жайлап Джеймсті жерге түсірді де: «Сен маған сондай көмектестің, көршім. Мен енді кез келген тілегіңді орындауға дайынмын. Қане, ең ардақты тілегіңді айта бер» деді ол. Ал Джеймстің жалғыз тілегі ұйқысын қандыру еді. Қаншама түндер бойы ұйқы көрмеген байғұс дәу әйелге былай деді: «Менің ең ардақты тілегім жақсылап ұйқыны қандыру» деді.